Assalomu alaykum. Respublikamizda yuz bergan ahamiyatli voqealar meni efirde xabar informatsiyalik bag'darlamasi. Dastlab bag'darlamamizning qisqacha mazmuni bilan tanishib oling. Limonariyada tajribaga bay yil qila. 80 yoshda zamonasimizning issiqxona jumslari haqida. Елімізде мектепке шекемгі білмендіру мекемелері саны және біреуге көбейді. Пайтақтымызда 43-ші салы балалар бақшасы пайдалануға тапсырылды. Биылғы жылғы егіс үшін тұқым таярлау жұмысларының жағдайы қандай? Өзбекстан Республикасы министрлер кабинеті жанындағы агросанаат комплексі үстінен қадағалау инспекциясы Қарақалпақстан Республикасы басқармасы тарапынан пресс-тур өткерілді. Нәубеттегі сұрау: не үшін тұқымлар дәріленеді? Бұл сұрауға жауапты қанегеден біліп аламыз? Осы һәм басқа да репортажлар бүгінгі бағдарламамыздан орын алған. Білімдендіру мемлекеттің рәуажлануын белгілеп беруші құдіретлі күш. Бүгін біз үшінші ренессансты жоғары білімді, қабілетлі һәм жоғары потенциалға ие жастарға сүйеніп құруды реже қылғанбыз. Бұның үшін болса тәрбиені, білімді біз мектеп босағасынан аламыз. Солықтан да еліміз басшысы тарапынан 17 январ күні өткерілген видеоселектор мәжілісінде білімдендіру тарауын рәуажландыру, әсіресе қанегелестірілген мектептердің жұмысын жетілдіру, бұл арқалы тәжірибелі кадрларды даярлау мәселелеріне айрықша ітібар қаратты. Мәжілісте алға сүрілген ұсынысан басылмаларды бүгін оқытушы һәм педагогылар кең жәмеешілік тарапынан қолап қуатланып атыр. Қанегелестірілген мектептер басқыш президент білімдендіру мекемелері агентлігі системасына өткеріледі деп атап өтілдік. Жаңа оқу жылынан бастап Нөкіс қаласынан 2 мектеп, райондардан 1-1 мектептен осы агентлікке таңдап алынады. Енді келешекте бұл өзінің қандай нәтижелерін береді деп ойлайсыз? Әулем бар, бұл басламатқан баслама президентіміз тарапынан һәр бір аймақларда, сол аймақтың орайларында һәм шеткі районларында сол қанегелестірілген мектептерді ашып, һәм оларды сол президент білімдендіру мекемелері агенттігіне біріктіру үлкен бір білімдендіру тарауында жаңа реформа болады деп мақтанышпен айтсақ болады. Қанегелестірілген мектептердің сол білім дәрежесін сол басқа да жаңадан ашылған қанегелестірілген мектептерге тереңінен енгізу, һәм бұл жерде жаңаша оқу қолданбаларына пайдалану, һәм сол агенттігіміз сол һәр бір аймақлардан сол өздерінің филиалын ямаса сол бөлімшесін ашып, сол қанегелескен мектептерді тұрақты түрде қадағалап бару, мониторинг жұмыстарын алып бару. Хан бұл агентлігімізге бір мақтанышпенен бір айтсақ болады, себебі ол агенттіктің сол аймақлардағы бөлімдеріне шет елден бір жауапкер тәжірибелі қанегелін біріктіру, һәм сол тәжірибелі қанеге мен шетел қанегелісін сол өзіміздің мүлде оқу дәстүріменен сол шетел оқу дәстүрін екеуін біргелікте өзіміздің жаңа оқу мүлде дәстүрін істеп шығуы тикарға президентіміздің қойып берген талабы болып саналады. Бұл талаптарым көп жылдардан бері сол білімдендіру тарауындағы сол Америка асырып жатқан реформалардың сол белгілі дәрежеде бір өз орнына жетіп бармағаны, сол білімдендіру тарауындағы өзгешеліктер елі сол Америка асырмай жатқан президентіміз тарапынан сын көз қарасымен қарап өтілді. Һәм бұдан кейін сол һәмме бар білгеніміз, һәмме сол біз өзімнен бастап сол төменгі буындардың басшыларының бәршесі сол ендігіден сол мектептермен терең істеседі, қанегелестірілген мектептердегі оқушыларменен, сол мектеп жамаатыменен кең істесіп, оларға қолайлы шарт жаратып беру, һәм сол мектеп, һәм қанегелестірілген мектептер ортасында локомотив вазифасын атқарып беру біздердің күнделікті вазифамыз болады деді. Һәм сол Қарақалпақстан Республикасы қала берсе басқа да ойлаятылардағы сол ілімлер академиясы, сол ілім ізетілі институтларының сол мектептерге біріктірілуі, қала берсе жоғары оқу орларының кафедраларын сол қанегелестірілген мектептерге біріктірілуі бұл жаңа бір оқу системасы, жаңа білімдендіру системасының бір жаңа бір реформаның жүзеге келуіне түрткі болады деп сеніммен айтсақ болады. Бүгінгі күнде республикамызда 57 қанегелестірілген мектеп бар. Анық пәндер һәм шет тілдерін үйретуге байланысты басламалар қабыл етілген қарарлардың нәтижесінде математика, физика пәндері бойынша 9, химия, биология бойынша 4, мәлімдеме технологиялары бағдарында 8, шет тілдер бойынша 17 қанегелестірілген мектептер ашылды. Солай етіп, халық білімдендіру системасындағы бұндай мектептердің саны 57-ге жеткен болса, олардың біреуі ғана толық қанегелестірілген һәм жатақханасына ие. Қалғанларында белгілі бір пән ғана терең оқытылады. Білімдендіру бағдарламасы, оқыту методикасы, пән дөңгелектері апайы мектептерден дерлік
парыкланбайды. Бүгүнгү заман талабы келечектеги раожлануу патине мүнөсүп болуу үчүн бул жетерли эмес албетте. Сондуктан да мажилисте канегелестирилген мектептерге камтып алуу көлөмүн кеңейтүү, билимлендирүүдүн сапасын арттыруу маселелерине де айрыкча этибар каратылды. Өткөрүлгөн видео селекторда урматтуу эл башчыбыз сондай бир жана сын пикирлерден айтып өтүлдү. Шетелдин жогорку окуу орунларында студенттер шет тилин үйрөнбөйдү. Ал биздерде 1-чи класстан баштап 11-чи класска чейин шет тилин үйрөтөмүз, бирок натыйжа жок деп атыпты. Сиз буга кандай карайсыз? Туура сол селекторда өзүм ам, видео селекторда өзүм ам катнаштым, хакыкатынан бул беш бармак тең эмес. Айрым энди окутуучулар менен тыңам сол өз үстүндө иштемөө, я болбосо окутуучулардын туура окуучуларга жантас бере алмаганын сол бир жагынан сол, бир жагынан ата-аналардан сол өзүнүн перзенттери менен тураклуу түрдө шугулланбабыз. Себеби ата-анам мен кечки убакыт окуучулар үйүндө болотун болсо, ата-анам сол балам келдиң ба, кызым келдиң ба, бүгүн мугалимиңиз тарапынан кандай тапшырма болду, нелерди өттүңүз, кам сол шет тили боюнча билим даражаңыз кандай? Биринчи навбетте үйдө да сол шет тилине кандай келесиз, я болбосо үйдө да сол балага имканият кошумча убакыт ажыратса биз ойлойбуз, сонда президентибиздин сол биздердин окутуучуларга сол ата-аналарга коюп аткан талабын биргеликте орласак, сонда биздердин жүгүбүз жеңил болот да, кам билимдендир тарабында жаңа басыш алып чыга алабыз. Билимдендирүү системасын жакшы жолго коймас экенбиз, реформалар амелге ашпайды. Буну тек гана бир министрлик ямаса агенттик иштей алмайды. Бунун үчүн бүткүл халкыбыз, жамиятыбыз бирлешип жумуш алып баруубуз керек деген эле урматтуу президентибиз. Акыйкатында да эртеңги жаркын келечегибиз мектепте, келечегибиз билимдендирүүдө, билимде.